алматы облысында а плюс классты автоматтандырылған логистикалық хаб салынады бүгін алматы облысының әкімі қанат бозымбаев пен айрбфф жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорлар кеңесінің төрағасы технодом компаниясының негізін қалаушы эдуард ким өзірі меморандумға қол қойды жаңа жобай асында аймақ экономикасына 200 миллион ақш доллар көлемінде инвестиция қойылмақ логистикалық хаб ірі инвестициялық жоба өңірдің логистикалық әлеуетін дамытып экономикаға мультипликативті нәтиже бермек хаб іле ауданында орналасады заманауи технологиялың сан іске қосылса жарым жаңа жұмыс орны ашылады это очень интересный проект бұл бұрын алматы облысында болмаған өте тартымды әрі маңызды жоба заманауи цифрлық технологияларды қолдану ерекшелігіне ескерсек нағыз жаңа дәуірге лайық деуге болады біріншіден біздің аграрлық саладағы шаруашылықтарымыздың өз өнімін өткізуіне жағдай жасайды Еліміздің агроөнеркәсіптік кешеніндегі өнім көлемінің 28-30 ын алматы облысында өндіретін ескерсек бұл біз үшін үлкен мүмкіндік екіншіден шағын және орта бизнесті қаржылай қолдауға жаңа мүмкіндіктер ашады логистикалық кешенге қажетті мамандар талдықорғанда оқытылады ол үшін қаладағы колледждердің бірінің базасы пайдаланылмақ өз сөзінде компания өкілдері бастамаларына қолдау көрсеткені үшін облыс басшылығына ризашылығын білдірді біздің компаниямызға сенім білдіргеніңізге алғыс айтам бүгінде қоғамның басты міндеті өмір сүру сапасын арттыру әсіресе жастардың өмір сүру деңгейін көтеру басты мақсат біздің компания қызметкерлерінің орташа жасы 28 біз жастардың оқуына арнайы мамандық алуына қызметтік баспалдықтарға көтерілуіне лайықты жалақы алуларына жағдай жасап келеміз логистикалық хаб құрудың да негізгі мақсаты осы біз облыстың инфрақұрылымын дамытуға назар аударып экономиканың түрлі салаларын цифрлан көмектесеміз меморандумға сәйкес инвестициялық жоба алдағы 5 жылда іске асырылады облыс әкімі бастама қос тарап үшін де маңызды екенін атап өтті әкімдік жағынан жан жақты қолдау көрсетіледі деп сендірді камрат мұхамеджан жасұлан шынкенже жетісу арнасы талдықорған